Жүніс алейхиссалам анау халқына уағыз насихат айтады. Уағыз насихат айтады да қабылдамайды. Сонда Аллах субханаху ва тааля ол халыққа апат жіберемін дейді. Бірақ Аллах субханаху ва тааля ол халыққа апат жіберемін деген сен ол халықты тастап шығып кет деп әлі рұқсат бермейді. Пайғамбарлар бір халықтың ішінде тұратын болса, ол халықты Аллах субханаху ва тааляның рұқсатынсыз, Аллах субханаху ва тааляның әмірінсіз тастап шығып кетуге құқығы жоқ болады. Мысалы, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Меккеде ең бірінші уағыз насихат айтып бастады, 13 жыл бойы Меккеде уағыз насихат айтты. Сондағысы Меккеде уағыз насихат айтқан кезде екі ақ нәрсеге шақырған Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Қазіргі жаңағы үкімдердің ешқайсы болмаған. Екі ақ нәрсеге шақырған. Ақида және ахлаққа шақырған, мінез құлыққа шақырған. Ақида сенім Аллах субхана ва тааланың бар деп білу, бір деп білу. Пайғамбарларға иман келтіру, періштелерге иман келтіру, кітаптарға иман келтіру, ахирет күніне иман келтіру сияқты жаңағы біз білетін сенімнің жеті шартына шақырған. Әдеп, ахлақ жаңағы зинақорлық жасама, ұрлық жасама, ата-анаңа қызмет қыл, ата-анаңа құрмет жаса деген сияқты осындай әдеп, ахлақ және ақида осы екі нәрсеге шақырған. Соның өзінде жаңағы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды және ол кісіге ерген сахабаларды өте қатты қысымға алды да, сөйтіп бұл кісілер Аллах субханаху ва тааланың әмірімен Медине қаласына көшуге мәжбүр болды. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көшкен кезде бірінші өзі кетіп қалған жоқ. Мәселен, біздің бүкіл мына тарихшылардың бәрін тіс тілінің қысық болатын жері. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ақиқат пайғамбар екенін көрсететін нұсқа тұсы да осы тұс. Қандай? Білеміз біз ана Октябрьская революция деген мынау СССР-де болған революция. Одан алдын жаңағы ақ патша қысып жіберген кезде ең бірінші Ленин тастап қашып кеткен. Мына жақтағы большевиктері бар, басқасы бар, өзінің қол жаңағы жақтастары бар, басқа бір реуіне қарамастан Ленин бәрін тастап бірінші қашып кеткен. Жаңағы бүкіл құдайсыздардың ұлт көсемі, бағаны цветой, қана не дейді, қасиетті адамдары Ленин бәрін тастап қашып кеткен. Ал Алланың дінін шақырып, Алланың дініне насихаттап жатқан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Алла тағала не деді? Шығуға рұқсат берген жоқ. Шығуға рұқсат берген жоқ. Қашан бүкіл сахабалардың барлығы Меккені тәрк етіп болған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям досы ең жақын сенімді серігі Абу Бакр радиаллаху анху екеуі бірге кетті. Бірге шықты. Медине Мекке қаласынан бірге шықты. Енді сол кезде жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қиссасын оқысаңыздар болады. Өлім несі әмірі шықты, басқа қылды, өлім бастарына қауіп төндірді. Сол кезде соңғы болып өзі шыққан. Бірақ ол кезде де Аллах субханаху ва тааланың рұқсатымен шыққан. Жүніс пайғамбар Аллах субханаху ва тааланың рұқсатынсыз шығып кетеді. Рұқсатынсыз шығып кетеді де. Сөйтіп бір кемеге мінеді. Кемеге мінсе қатты дауыл тұрады. Ол кемедегілердің әдеті бойынша кемеге қандай да бір күнәлі, күнәсі көп адам отыратын болса, сондай дауыл тұрар екен. Сол чек тастай деген де ортаға. Кімге чек шығатын болса, демек ол күнәсі көп адам болады деп санай деген де, оны теңізге лақтырып жіберер екен. Сөйтіп дауыл басылар екен. Сондай бір әдеттер бар екен. Сонымен чек тастайды ғой. Чек тастаса, кімге шығады? Жүніс пайғамбарға шығады. Қараса Жүніс пайғамбар жүзі нұрлы. Пайғамбар ғой енді ол. Пайғамбардың жүзінен нұр тамып тұрады. Жүзі нұрлы, жаңағы керемет кісі. Киімдері таза, құлшылық ғибадаты бекем, ішімде зиян жоқ адам. Бүйтіп Жүніс пайғамбардың түріне қарайды да мүмкін емес дейді ғой. Мына адамнан бұзақылық шығу мүмкін емес дейді. Мүмкін шекті бастан тастап қояйық дейді да. Сонымен айналдырады да басынан тастайды ғой. Басынан тастаса тағы Жүніс пайғамбарға жатады. Жүніс пайғамбардың түріне қарайды. Жүніс пайғамбардың түріне қараса жүзінен нұр тамып тұр да. Анау бұзақылық жасайтын түрі емес. Өтірік айтатын түрі емес. Пайғамбарлардың түрінен көріп тұратын болған. Кейбір адам солай айтты болса, түрінен біліп тұрады солай екендігі. Ал шыншыл болса, түрінен біліп тұрады шыншыл екендігі. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды көрген кезде адамдар айтатын болған мәселе. Не бұл өтірік айтатын түрі емес дейтін болған. Мынаның түрі өтірік айтатын түрі емес дейтін болған. Сол сияқты пайғамбарлардың түрінен көрініп тұрады өтірік айтатын адам емес дегенде. Бүкіл нәрсе шын ықыласпен, ынта ықыласпен жеткізіп жатқандығы пайғамбарлардың түрінен көрініп тұратын болған. Жүніс пайғамбарға қарайды. Жүніс пайғамбарға сондай нұрдан жүзіне нұр тамып тұрды субханаллах. Қарайды да мүмкін емес дейді. Мүмкін емес. Жаңа нені чекті үшінші рет тастаған кезде тағы Жүніс пайғамбар ашады. Сонда тағы түсінбестен аналап далбасылап тұрған кезде Жүніс пайғамбар орнынан тұрады айтады, иә дейді халқым дейді. Менмін дейді. Мен дейді. Ең араларында бұзақ адам менмін дейді. Өйткені мен уже өзінің қатесін түсінеді сол кезде. Мен бір пайғамбармын бір қауымға жіберген. Алла тағаланың қауымыңды тәрк ет, қауымың апат келеді, қауымыңды тәрк ет деген бұйрығы келмей жатып, қауымы өзі апат келеді деп мен шығып кеттім елімді тастап. Демек мен екенмін деп мені тастаңдар дейді. Сөйтіп бұлар Жүніс пайғамбарды суға лақтырып жібереді. Теңізге лақтырып жібереді. Өзіңіз ойлаңыз, аш теңізге лақтырып жібереді.
теңізге қатты толқын болып тұрған кезде лақтырса, кез келген адам тірі қалмайды, өздеріңіз білесіздер. Неге? Өйткені теңіздің толқыны сондай биік. Мысалы, өзіміз ауылда Келес деген өзен бар, біздің жаңа Недересен астанаға. Сол Келес өзенінде андай толқынды жерлер бар, кейбір толқын жерлер. Шомыласында шомылған кезде ана толқынмен бетіңе ұратын болса, бүйтіп состояниең жоғалтып қаласың, өз сондай жағдай болады. А өзіңіз ойлап көріңіз, кеменің өзін аударып жіберетін де үлкен апат, дүлей толқын соғатын болса қалай болады? Жүніс пайғамбар лақтырып жібереді. Жүніс пайғамбар сол кезде бір кит жүзіп жібереді. Сөйтеді де киттің қарнында ол кісі 40 күн бойы қалып кетеді. 40 күн бойы киттің қарнында қалып кетеді. Қараңғылықта. Енді бір адам айтуы мүмкін, кит жұтып жіберсе, киттің өз асқазаны сондай жаңағы майдалап жібереді, мисоровка сияқты. Неге оны майдалаған жоқ? Неге оны жоққа жіберген жоқ деп енді анау діннен жілік іздеп отыратындар айтады. Әңгімесі сөйтіп айтуы мүмкін. Мынау діннің бір кемшілігі бар, дін осындай бір кемшілікті дейтіндер осындай нәрсені шығарып отырады. Сіздерге айтайын, негізі адамның ақылына салатын болсаңыз, мына әлемнің жаратылысының өзі бір таңғажайып дүние. Егер мына әлемді жаратушы Алла Тағала бар деп сенетін адам болса, ол адам сенетін болса, онда бір киттің бір адамның бір киттің қарнында тірі қалуына, Алла Субхана Тағаланың қалауымен тірі қалуына сенеді. Егер де мына әлемнің барлығы өздігінен пайда болып қалған дейтін болса, онда ол ақымақ адам. Неге ақымақ адам? Ондай адамдар жіде анау халыққа айтқан кезде бір керемет қып айтады ғой, біз дінді ұстанбауымыз керек, білімге амал етуіміз керек, ғылыммен жүруіміз керек, анау деп айтатындар көбінесе сондай кеңірдегін жар жерейін деп. Айтпаймыз біз, субханалла, ғылым, дін немесе ғылым деген таңдау қойып жатқан жоқпыз бізді. Біз екеуін де ұста деп жатырмыз. Екеуін де ұста деп жатырмыз. Дін адамдар екеуін де ұста деп жатыр. Бірақ аналар халыққа солай не қылдырады, түсіндіреді. Как будто біз мұсылмандар дінді ұстан немесе ғылымды ұстан деп жатқан сияқтымыз. Жоқ, ондай емес. Ешкім айтып жатқан жоқ. Кім айтады? Бір ұстаз айтты ма сөйтіп? Әрине, ондай емес. Сол адамдар жаңағы ғылым деп жүрген адамдар біледі, мына зубочистканың өзін өздігінен пайда болып қалмайтынын біледі. Сол үшін олар ғылымға шақырып жатыр. Дамымайды, ғылым болмаса дамымайтынын біліп тұр. Яғни белгілі бір себеп керек, даму үшін белгілі бір себеп керек. Сол кішкентай ғана мына ағаштың, кішкентай ғана зубочистканың өзін өздігінен пайда болып қалған дегенге сенбейді олар. Бірақ мынандай үлкен әлем, ешқандай кемшілігі жоқ болған үлкен әлемнің өздігінен пайда болып қалған дегісі келеді. Мына зубочистканың 100 түрлі кемшілігі бар. Зубочистканың 100 түрлі кемшілігі бар. Әйтпесе мынау зубочистканың өзі, негізінің өзі де Алла Тағаланың жаратылысы, таяқтан жаратылған нәрсе. Таяқ болмаса мына зубочистка бізге қалай шығаратын еді оны? Бірақ мынаның өзінің 100 түрлі несі бар. Мынау сыймайды кейде, мына жіппен не қыласың, сол үшін әртүрлі зубочисткалар бар, мынандай не қылатын тазалайтын неше түрлі зубочисткалар бар. Неге бұның кемшілігі бар? Адам жаратқан нәрсе, кез келген нәрсенің кемшілігі болады. Мәселен, мына мұрын. Мұрынды айтайықшы, Алла Субханалла, қайшқандай кемшілігі жоқ. Мына Нұр Сұлтан қаласында егер ақылыңызбен ойланатын болсақ, Нұр Сұлтан қаласындағы адамдардың бәрі милары құрап қалу керек, мұз болып қатып қалу керек. Неге? Өйткені түкірсеңіз түкірігіңіз жерге түспей жатып мұз болып қатып қалады да суықта. Сондай қатты суық, өздеріңіз білесіздер. Сол суықтың өзінде мына жерден 50 градус мұздай ауа кірсе де ішімізге, мынандай ғана қара қашықтық, мынандай ғана миымен ненің арасы, мынандай осынша ғана қашықтық миымыз бен мұрынның несінің арасы. Бірақ сол аралықта, сол 50 градус, 40 градус аязда миымызға жаңағы 36 плюс 36, 38 градус жылы салқын самал қылып жеткізіп береді мына мұрын. Сондай кішкентай ғана неде жаратылыс. Бірақ Алла Субханалла осының барлығын өлшеп бір керемет қылып жаратқан, керемет қылып жаратқан. Немесе мына Африкада жазирама ыстықта, 50 градус ыстықта мына ми кеуіп кету керек. Кез келген 50 градусты ми қайнап кету керек. Мысалы, өздеріңіз көріңіздер, мынау біздің батыс жақтарда да сондай нәрсе бар. Қатты жазда ыстықта шілдеде жұмыртқаны далаға қоятын болса, жұмыртқа пісіп қалады. Сондай жерде ана ми кеуіп кету керек. Ми кеуіп кету керек. Бірақ сол ми кеуіп кететін жердің өзінде де мына жерден мұрыннан алынған ауа миға барады, салқын болып барады. Оның бәрін кім жаратты? Өзігінен осылай пайда болып қалды ма? Мына қазір коронавирустан жаңа пневмониядан көпшілік адамдар қайтыс болды. Неге? Өйткені қанда кислород жоқ. Қанда кислород жоқ. Яғни мына өкпеге түскен ауа қанға кислород болып айналса, кислород береді, кислород береді. Қан негізі сұйықтық. Сол сұйықтықтың құрамына кислород кіргізіп отырған кім ол? Кім сол сұйықтықтың құрамына кислород кіргізетін мына өкпе деген аппаратты жаратқан кім?
Kanca mına jelde mına jasandı jelde de o aparatlarına salsa da basalsa da mına katte getip kalan bolsa hiç nersen payda bermey alat. Hiç nersen payda bermey alat. Ökbenin kizmetin hiç nersen orunday almay alat. Kanca jelde mına da aparatlar koyup atsan da, dariler salıp atsan da mına kesil orada katta azayıp betedin bolsa bettin. Künün bitedi. Kanca bağırlarımız sudan berip jatırmız. Olsun barlığın tekten tek aşin neye de eş kanday jaratuşsuz özünün payda olup kalan deydi. Tabiqatınız deydi. Tabiqat ne öz? Tabiqat degen ol jaratılıs. Tabiqat degen qorşağın orta aşin. Mına tas degen nerse. Ol jaratpaydı eş nerse. Tabiqatı jaratkan Allah subhanahu wa ta'ala. Endi osı närselerdi, osınday kürdeli jüyelerdi jaratuğanına senesiz ba? Demek siz de Allah subhanahu wa ta'ala'nın qalauımen bir adamın kittin qarnında jatsa da ölmek degenge senuğiniz kerek. Әйтпесе мұналарының барлығын, мұнау жаратылыстарының барлығын әфәлі аяғын дұруына илән ибли кейфі құлық өт. Түйелердің жаратылысына қарамай ма? Уафи әңфусикум дейді Аллах Тағала. Уафи әңфусикум. Сендер өздерің қараңдаршы дейді. Әфәлі тубсирун. Көрмейсіңдер ме Алла Тағаланың бар екенін, бір екенін деген құдіреттерін, күш құдіретін көрмейсіңдер ме? Өзіміздің жаратылысымыздағы мына шашымыздан бастап аяғымыздың тырнағының ұшына шейін қарайтын болса, мыңдаған Алланың құдіретін, шексіз құдіретін тануға болады. Адамзат 21-ші ғасырдың ана ғылым технологияның шыңына шыққан кезде де осы нәрсені істей алмай жатқан мыңдаған нәрсені табуға болады. Сол үшін сондай нәрсені жаратылды деп сенді ме? Демек, Жүніс пайғамбардың киттің қарнында Алланың қалауымен, Алла субханаһу ва тааланың қалауымен тірі қалады дегенге сенеміз біздер. Неге өткен? Осы жаратылыстың бәрін көзімізбен көріп отырмыз. Осының бәрін Алла жаратты деп сеніп жатырмыз. Жүніс пайғамбар жаңа киттің қарнына түседі. Сүйдеті ол кісі не дейді? Ла илаха илля анта субханака инни кунту мина залимин деген дұғаны айтады. Қараңыз. Сол жерде осы дұғаны айтады тоқтамастан 40 күн бойы. Алла тағала оны сипаттап тұрып айтады Құран-ы Кәрімде. Фалаула ин кана минал мусаббихин ла лабиса фи батнихи иля йауми юбаасун дейді. Егер ол Алла тағалаға тәсбих айтушылардан болмағанда, яғни жаңағы «Ла илаха илля анта субханака инни кунту мина залимин» деген дұғаны көп айтушылардан, немесе киттің қарнына түсерден бұрын Алла тағалаға көп тәсбих айтушы адамдардан болмағанда еді дейді, киттің қарнында қиямет күніне шейін қалып кететін еді дейді. Соның қарнына шықпайтын, яғни сол жерде өлетін, сол жерде қалып кететін еді дейді. Бірақ Алла субханаһу ва тағала жаңағының сол дұғасын қабыл алып, оны кит жағаға келді де аузын ашып, аман есен еш жері бүлінбестен шықты, киттің қарнынан шығып келді. Неге Алла субханаһу оны киттің қарнына салып осы дұғаны істетіп жатыр? Басқа тәсілмен істесе болатын еді. Бірақ бұл нәрсе ертең қиямет күніне шейін келген кез келген қиыншылыққа түскен, кез келген басына іс түскен адамға ой салсын деп жатыр. Ой салсын. Сенің қиыншылығың бір адамның киттің қарнында жатудан да ауыр ма? Мына дүниеде қандай қиыншылыққа түссеңіз де киттің қарнына түсіп қалу сияқты ауыр емес. Өйткені киттің қарнына табиғи адам түсетін болса, киттің асқазаны мясоровка сияқты турап, жаңағы уатып жібереді. Киттің асқазанында сондай асқазан бар китте. Сол киттің асқазанына түсіп, тірі шығып, Алла субханаһу қалауымен осы дұғаның айтқандығы себепті шығып жатыр. Демек, сондай қиын болса да, сондай қиын, қандай қиыншылыққа түссең де, мен сені құтқаруға қадірмін, ей адам баласы деп Алла субханаһу ва тааля адам баласына қарап сөйлеп жатыр қарасаң.